Бүгінгі бағдарламамыз Астана жайында болады. Әсіресе оның туристік әлеует жайында айтамыз. Яғни алғаш аяқ басқандарға бас қаламызды кімдер және қалай таныстыратынын білгіміз келеді. Сондықтан алдағы минуттарда бізбен бірге болыңыз. Таныс болыңыздар. Алғашқы кейіпкеріміздің есімі Анель. Оның компаниясы шетелдік қонақтарға әртүрлі мәдени және танымдық шаралар ұйымдастырумен айналысады. Нам нужно провести. Астана күні жақындаған сайын елордамызға ағылатын саяхатшылардың саны артады. Міне, мен сондай 15 адамға танымдық экскурсия ұйымдастыруым керек. Алайда аталған шаруа бір ойлағандай оңай емес екен. Өйткені бұндай саяхатты тек арнайы мамандандырылған компаниялар өткізуі керек. Ал олар өте қымбат тұрады. Арнайы фирмалармен хабарласқан кезде бағасын естіп жағамды ұстадым. Мәселен, бір компания 4000 дейді. Бұл 50 адамнан тұратын топқа арналған ақы. Анелдің өтініші бойынша біздің бағдарлама ұжымы да осы қызмет түріне зерттеу жүргізіп көрді. Анықталғаны, Астанаға танымдық саяхат ұйымдастыру ақысы 6000 теңгеден басталады. Ал оның ұзақтығы 2 сағат пен 3 сағат аралығы. Бұндай қызметті ұсынатын арнайы туристік компаниялар мен қонақ үйлер бар. Ал көбіне оған жүгінетіндер алыс және жақын шетелдерден келген азаматтар. Оларға экскурсия жетекшісі қазақ, орыс, ағылшын және қытай тілдерінде қызмет көрсете алады. Ол үшін аталған маман сағатына 2000 теңге алады. Егер біліктілігі жоғары болса, сәйкесінше баға да өсе береді. Экскурсияның өзі шолу және танымдық болып екіге бөлінеді. Бұған қоса автобуспен және жаяу деген түрлері бар. Айтпақшы, бертінгеле Астана экскурсиясын Қазақстанға арналған турпакеттердің ішіне қоса бастады. Өйткені әлемнің елордамызға деген қызығушылығы күн өткен сайын артуда. 2015 жылы Астанаға 700 мыңнан аса шетелдік саяхатшы келіпті. Бұл ақпараттарды бізге осы салада бірнеше жылдан бері еңбек етіп келе жатқан қызмет ұсынушылар берді. Мейрамгүл Балғожина, ірі туристік оператордың маркетинг бойынша директоры. Біздің компания туристік қызметтің түр-түрін көрсетеді. Оның ішінде әуе билеттерін алу, саяхаттар, визалар және тағы басқалары бар. Визы, экскурсионные туры. Вероника Антипова, ол аймақтық туристік компанияның өкілі. Яғни шетелден келген қонақтарды Бурабайдан Астанаға келіп, қыдыртумен айналысады. Экскурсанты со всего Казахстана. Қазақстанның саяхатшылары бар, ресейдікі бар, жалпы әлемнің түпкір-түпкірінен келген қонақтарға қызмет етеміз. Олардың көпшілігі Бурабайға демалуға келеді. Ал үшінші қатысушымыздың есімі Амантай. Ол Астанадағы муниципалды қызмет көрсету орталығының өкілі. Басқаша айтқанда, саяхат саласына жаңашылдықтар енгізумен айналысады. Біздің басты мақсатымыз саяхатшылар үшін Астананы барынша тартымды қылу. Яғни олардың қызығушылығын оятуымыз керек. Сәйкесінше бас қаламызға ағылған адамдардың саны артады. Соңғы статистикалар осы динамиканың қарқынды өсіп жатқанын аңғартады. Жалпы қайғай қатысушы болмасын, Астанамыздың туристік әлеуетін арттыруға өзіндік үлесін қосып жүр. Бірақ әртүрлі баға бойынша. Қызмет ақысы 10000 теңгеден басталады, бірақ адамдардың санына байланысты өзгеруі мүмкін. Яғни 2, 3 немесе 1-ден 50-ге дейін деп адамдарды топқа бөлеміз. Тіпті 250 адамнан тұратындар да болады. Инвесторлар билет бағасын былай белгіледі. Ересектерге 3000, ардагерлер, зейнеткерлер және студенттерге 2000, ал балаларға 1000 теңге көлемінде. Қысқасы қызмет сапасына қарай бағаның көлемі де құбылады. Бірақ Анель ең арзанына жүгірмейді. Ол үшін бастысы сапалы қызмет. Мәселе ақшада емес, қанша сұраса сонша береміз. Бастысы, қызмет сапасы көңілімізден шығуы керек. Біздің бағдарлама тарихында бірінші рет дәстүрлі аукционымыз болмайды. Өйткені клиентті үлкен жеңілдік қызықтырып отырған жоқ. Бастысы, сапалы қызмет. Сондықтан біз әрбір қатысушының ұсынар қызметімен жеке-жеке танысамыз. Ал көрімендерге айтарымыз, біздің арнадан алыстамаңыз. Бұл Бурабай курорттық аймағы. Саяхатшылардың қарасы өте көп екендігі байқалады. Ал Астанамен осы жерді байланыстыратын автобанның ашылуы шағын бизнестің дамуына қосымша серпін берді.
енді жайлы автобустар жиі қонақ үйлерді аралап, Елордаға саяхаттағысы келетіндерді жинайды. Непосредственно в курортной зоне Боровое нашими туроператорами. Бурабай курорттық аймағында Астана қаласына билеттер сатылады. Оны біздің туристік компаниялардың өкілдері жүзеге асырады. Тіпті кейбір саяхатшылар өз елдерінен ақ Елордамыздың көрнекі жерлеріне саяхаттау билетін сатып алады. Уже, например, в России. Адам басына 6000 теңге. Аталған саяхаттың бағасы осындай. Ұйымдастырушылар алдымен 50 адамнан тұратын топты жинап алды. Кейін белгіленген уақытта Астанаға бет алады. Жолдың ұзақтығы 200 шақырым. Сондықтан іш пыстырмау үшін экскурсия жетекшілері саяхат жоспарымен таныстырады. Ну а я, уважаемые экскурсанты, познакомлю вас со многими прекрасными местами в городе, которые, как мне кажется, ярче всего дают понять, почему мне так дорога Астана. Экскурсия арқылы табыс табу бір ойлағандай оңай емес. Өйткені жолға бірталай шығын кетеді. Бұрын туристік операторлардың өз автобус парктері болмады. Бұған қоса шет тілдерді білетін сауатты экскурсия жетекшісімен сапалы құрастырылған бағдарлама керек. Аталған факторлар қызмет сапасымен қатар бағасына да әсерін тегізбей қоймайды. Ал қазір жағдай айтарлықтай оңалды. Мына жерде жобаларды дайындаймыз. Автобуспен саяхаттау идеясы да осы жерде туып, осы жерде іске асырылды. Біздерде мұнадай бар, мұнадай бар деп Амантайдың айтып жатқаны автобуспен саяхат қызметі пайда болған кеңсе. Бұл жерде оның командасы әртүрлі бастамаларды қолға алып, соның арқасында қазір қызмет сапасын жоғарылатты, бағасын төмендетті. Мәселен, бүгінгі таңда саяхат құны бар болғаны 3000 теңге тұрады, ал 6 жасқа дейінгі балаларға тіптен тегін. Сонымен қатар автобуста ақш, Қытай немесе Ресей азаматтар болса, олар еш қиналмастан Астана туралы ақпараттарды тыңдай алады. Мәселен, автобуста ағылшын, Қытай, орыс және қазақ келе жатса, төрт тілге бірінен соң бірін аударып, даурығудың қажет жоқ. Әркім өзіне қажетті және түсінікті ақпараттыған алып отырады. Біз осылардың барлығын ескере келе, аталған жүйені енгізіп отырмыз. Жаяу саяхат. Бұл да жаңадан енгізілген бастамалардың бірі. Яғни саяхатшы жаңағы аудиогидтің көмегімен еркін серуендей алады. Ал арнайы құрылғы оның құлағына төрт тілде ақпарат беріп тұрады. Так как автобусов три на маршруте, то они... Біздің автобустардың арнайы маршруттары бар. Жаяу саяхатшы солардың кез келгеніне отыра алады. Ал көлік тоқтайтын жерді аудиогид арқылы біледі. Қарапайым тілмен айтқанда, қалаған жеріңе тоқтадың, серуендедің, суретке түстің, ал қайтар кезде арнайы құрылғының көмегіне жүгіндің. Болды. Ал біздің 15 адамнан тұратын тобымыз мына көлік құралын таңдады. Енді олар ұзақтығы 2 сағатқа созылатын саяхат жасап көрмек. Бұнда барлығы қонағымыздың қалауына қарай. Егер сырттай шолу жасайық десе, солай ұйымдастырып береміз. Кейбіреулері әсем ғимараттардың ішіне кіргісі келеді. Оған да барлық жағдай жасалған. Тек соңғы жағдайға кемінде 40 минут кететін ескеру керек. 40 минут. Саяхат барысында қонақтар аудармашының көмегіне жүгіне алады. Ол айтарлықтай қымбат емес. Барлық керек жарақтарды ескере келе осындай саяхаттың орташа бағасы 10000 мен 50000 теңге аралығында болатынын есептеп шығардық. Саяхаттың құны қонағымыздың сөйлейтін тіліне байланысты да өзгеріп отырады. Егер қазақ тілінде немесе орыс тіліндегі экскурсия жетекшісі керек болса, ол әрине арзан. Шамамен 10 немесе 11000 теңге көлемінде. Бұған қоса бағаның құбылуы таңдалған автокөлікке де байланысты. Мейрамгүлдің айтпақ болғаны, егер саяхатшы шетел тілдерін таңдаса, баға қымбат болады. Ал Анелдің қонақтары өздеріне қажет бағытты таңдап, жолға шығып та кетті. Мәселен, мені Ақорданың әлемдегі ең әдемі үкімет ғимараттарының үштігіне кіретіндігі таң қалдырды. Бұрын бұл жөнінде білмеппін. Бүгінгі саяхат барысында Қазақстанның тарихы мен мәдениеті жайында біраз ақпарат білдім. Сіздердің елдеріңізге бақ пен береке тілеймін. Наши гости хорошо провели время. Біздің қонақтар Астанадан алған әсерін сөзбен жеткізе алмай жатыр. Сонда біз 24 кезет арнасының арқасында елордамыздың имиджін арттыруға кішкене де болса үлес қосып отырмыз. Мен үшін бұл үлкен бақыт. Бүгінгі бағдарламада клиент үшін таласын, қызмет сапасын қаншалықты қолжетімді және қызықты қылатынын көрсеттік. Әзірге осы 24 кезет арнасында келесі кездескенше сау болыңыз.